Қаламызда футболдан Қазақстанның 6-шы чемпионатына балалар үйлері мен мектеп-интернат тәрбиеленушілері арасында облыстық іріктеу өтті. Сайысқа 2 команда қатысты. Жеңімпаздар республикалық жарыста облыс намысын қорғайтын болады. Футболдан өткен дәстүрлі жарысқа 8-ші балалар үйімен Новошүлбі командалары қатысты. Шараны Нұр Отан партиясының қолдауымен Бауыржан қайырымдылық қоры ұйымдастырған. Мақсат – балалар мен жасөспірімдер арасында футболды насихаттап қана қоймай, оның қоғамдағы орнын ашып көрсету. Балалар үйіндегі тәрбиеленіп жатқан балалардың жаңағы бұлардың да қоғамнан тыс емес екенін, қоғамның өкілі ретінде бұлардың да арманы бар екенін, арманына жаңағы қол жеткізуіне болатынын біз дәлелдегіміз келіп, осы мақсатта осындай жарыстарды балалар үйінің тәрбиеленушілері арасында өткізіп отырмыз. Облыстық жарыс жеңімпаздары Алматыда өтетін республикалық турнирде бақ сынайтын болады. Нәтижесінде маусым айында Париждің Пари Сен-Жермен клубында өтетін халықаралық сайыста ел намысын қорғайтын спортшылар анықталмақ. Жас спортшылардың айтуынша, мұндай жарыстар мықты футболшы атану арманына жол ашады. Балалар үйіндегі алаңда көптен бері жаттығамыз, футбол ойнағанды жақсы көреміз, денсаулыққа да пайдалы. Арманым мықты спортшы болу. Турнир қорытынсы бойынша 5-0 есебімен 8-ші балалар үйінің командасы жеңіске жетті. Ал Новошүлбі командасының жартылай қорғаушысы Александр Рябов үздік ойыншы атанды. Командаларға кубоктар мен грамоталар және барлық қатысушыларға демеушілер тарапынан сыйлықтар табыс етілді. Эльмира Жүсінбекқызы, Ернұр Қалелов, Семей, телеарнасы.